Ассалаумағалейкум. Ой түрткінің көрермендері армысыздар. Бүгін 15 ақпан жексенбі. Тақырып тағы да Украина соғысы мен Ирандағы жағдай туралы. ақш бейбітшілікке қол жеткізу үшін Украинаны талаптарынан бас тартуға тым жиі итермелейді. Бірақ Ресейге келгенде олай емес. Мюнхендегі қауіпсіздік конференциясы кезінде сөз сөйлеген Украина президенті Зеленский осындай деп мәлімдеді. Ол Дональд Трамп әкімшілігі тарапынан соғысты тез арада, соның ішінде талаптарынан бас тарту арқылы бітіру үшін аздаған қысым сезіліп отырғанын тілге тиек етті. Зеленский Украинаның тез арада бейбітшілікке қол жеткізгісі келетінін, бірақ бұл бейбітшілік сол атқа сай болуы керектігін айрықша атап өтті. Атап айтқанда, Зеленский Донбасста Украина өзі бақылап отырған аумақтан кетуге дайын емес екенін, бірақ ол жақта еркін экономикалық аймақ құру мәселесін қарастыруға дайын екенін жеткізді. Ал ресейліктер не істеуі керек? Мәселе сонда, біз Ресейдің қандай да бір талаптарынан бас тартатыны туралы ештеңе естіген жоқпыз, деді Зеленский. Журналистердің сұрақтарына жауап берген Украина президенті Америка жағы оған Украина әскері Донбастан шыққан жағдайда Ресей соғысты тез аяқтауға кепілдік беретінін хабарлағанын да жеткізді. Украинадағы сайлау өткізу мүмкіндігіне тоқталған Украина президенті Зеленский, сайлау өткізу үшін соғыс 2 айға тоқтауы керек. Егер Ресей Украинада сайлау өткізуге мүмкіндік жасауға бел болса, онда Украина атысты тоқтатуға дайын деп мәлімдеді. Украина президенті батыс елдерінің Украина қауіпсіздігіне кепілдік беруін бейбітшіліктің ажырамас бір бөлігі деп атады. Оның сөзінше, Ресей президенті Путин соғыстың құлы және кепілдік болмаса, ол қайта Украинаға шабуылдауы мүмкін. Украинаға шабуылдау мүмкіндігін сақтап қалу үшін Ресей Украинада шетел әскерін тұрғызуға үзілді-кесілді қарсы тұрып келеді, деді ол. Сонымен қатар Украина президенті Зеленский келесі аптада Женевада өтетін келіссөздердің байсалды болатынына сенім білдірді. Оның айтуынша, кейінгі жиындарда тараптар әр нәрсенің басын шалып жатқандай әсер қалдырған. Зеленскиймен бірге талқылауға қатысқан НАТОның бас хатшысы Марк Рютте Ресей делегациясының құрамына күмәнмен қарап, оны тағы да Мединскийдің басқаратынын атап өтті. Путин сол тарихшыны тағы да Женевадағы келіссөзге жіберіп отыр. Онда ол украиналықтарға Швеция туралы дәріс оқитын шығар деп кекетті Рютте. Естеріңізге сала кетейік, Женевада 17-18 ақпан күндері ақш, Украина және Ресей өкілдерінің кезекті кездесуі өтеді. Ресей тарапының делегациясын жоғарыда айтқанымыздай тарихшы Мединский бастап барады. Бұл нені түсіндіреді? Бұл Ресей тарапындағы делегацияның дәрежесінің айтарлықтай төмендегенін көрсетеді. Осыдан бұрынғы Түркиядағы кездесуге де Ресей тарапы дәл осы Мединскийді жіберген болатын. Ол кезде ақш Ресейді ашық сынап, Ресей делегациясының құрамы өте төмен деңгейде болды деген еді. Енді міне Женевада өтетін кезекті келіссөзге де Ресей осы адамын жіберіп отыр. Сарапшылар Украина мен Ресей арасында бұл жолы пәлендей келісім болмайды деп отыр. Өйткені Ресей тарапының келіссөзшісінің дәрежесі төмен, яғни Ресей бұл рет келісімге келуге дайын емес екенін тағы да бір аңғартты деп сараптайды батыстың сарапшылары. Ал енді Ирандағы шиеленісті жағдайға келсек, 17 ақпан күні Иран мен ақш арасында да кезекті келіссөз өтеді деп жоспарланып отыр. Кеше осы мәселеге байланысты Дональд Трамп тілшілердің сұрағына жауап берген кезде, біз Иранмен қалайда келісімге келуіміз мүмкін. Дегенмен Ирандағы билік режимін ауыстыру ең жақсы таңдау болатын еді деп мәлімдеді. Иранда режим ауысқан жағдайда кім басқаруы мүмкін деген сұраққа тіке жауап беруден бас тартқан Дональд Трамп ондай адамдар дайын деп мәлімдеді. ақш-та тұратын Иранның бұрынғы шахының ұлы Реза Пехлауи оппозиция жетекшілерінің бірі саналады. Ол 14 ақпанда Мюнхендегі қауіпсіздік конференциясында сөз сөйлеп,
Ислам Республикасынан нүкте қоятын кез жетті деп мәлімдеді. Сондай-ақ ол Трамптан Иран халқына көмектесуді сұраған болатын. Жұма күні әскери базада сөз сөйлеген Дональд Трамп Тегран ядролық бағдарламадан бас тартуы үшін Иранға қысым жасау керектігін алға тартты. Осы мәселе бойынша тараптар арасында тікелей емес келіссөздер жүріп жатқанын да жеткізді. ақш президенті келіссөзден нәтиже шықпаған жағдайда Иранға соққы жасау мүмкіндігін ашық айтты. Рейтер агенттігі ақш шенеуніктерінің сөзінен цитат келтіре отырып, ақш таяу шығыста ұзақ мерзімді соғысқа тас түйін дайындалып жатыр деп мәлімдеген болатын. ақш осыдан бұрын таяу шығысқа ең ірі ұшақ тасығыштарының бірін жеткізген болатын. Атап айтқанда, Аурам Линкольн ұшақ тасығыш кемесі таяу шығысқа жетіп үлгірсе, енді Иран жағалауына әлемдегі ең ірі кемелердің бірі Держал Форд та бара жатыр. Ол аймаққа шамамен бір аптадан кейін жетуі мүмкін. Қысқасы, қазір ақш Иранды жан-жақтан құрсаулап буып тұр. Экономикалық санкциялардан сырт әскери жақтан құрсауға алуы Иранның экономикалық жағдайына, ел іші жағдайына өте үлкен ықпал жасауда. Қазір ақш пен Иран арасындағы келіссөздер жасырын түрде өтіп жатыр. Егер келіссөз нәтиже бермеген жағдайда ақш Иранға соққы жасауы мүмкін. Бастапқыда ақш Иранға шағын көлемде, яғни қысқа уақыт ішінде соққы беруді жоспарлаған болатын. Алайда қазір жағдай өзгерген сыңайлы, яғни ақш алдағы уақытта Иранның ядролық бағдарламалар нысандарынан сырт Иранның әскери күштерінің штаттарына да соққы беруді жоспарлап отыр деп жазады батыстың ақпарат құралдары. Сонымен қатар ақш алда-жалда Иранға соққы жасалса, таяу шығыстағы шиеленіс бірер айға созылуы мүмкін деген күдікке де дайындалып отырған тәрізді. Осыдан бұрын Иран тарапы егер ақш Иранға соқтығып, Иранның нысандарына соққы жасайтын болса, онда Иран ақштың таяу шығыстағы әскери базаларының көлін көкке ұшырады деп мәлімдеме жасаған болатын. Жалпы қазір Израиль де Иранға соққы беруді барынша қуаттауда, өйткені Иранның ядролық қаруға ие болуы Израиль үшін тікелей қауіп саналады. Сондықтан Израиль премьері Нетаньяху ақшқа қайта барып, Дональд Трамппен бірнеше мәрте кездесіп, Иранға соққы жасау мәселесін қайта пысықтап жатыр. Дегенмен Дональд Трамп мәселені бейбіт жолмен шешу жағында қарастыруда. Мұның бір тәсілі жоғарыда айтып өткеніміздей Ирандағы билік режимін ауыстыру. Алайда дәл қазіргі жағдайдан алып қарағанда Ирандағы биліктің өз еркімен орынтағын босатып бере қоюы екіталай. Өткен жылдың соңы мен биылғы жылдың басындағы толқулар кезінде бейбіт шеруге шыққан халықты аяусыз жаныштаған Иран режимі қазір өз еліндегі жалпы жағдайды қалт жібермей қадағалап тұр. Әсіресе интернеттің өшірілуі Ирандағы жағдайды бақылауға өте қиындық туғызуда. Сосында ақш соңғы күндері Иранға жасырын түрде Starline терминалдарын жеткізіп жатыр деген ақпарат тарауда. Мұның алды іске қосылып, кейбір азаматтар Ирандағы болған жағдайларды әлеуметтік желіге жүктеп те үлгерді. Ал қалған терминалдар жасырын күйде сақтаулы тұр. ақш Иранға соғыс ашқан жағдайда осы терминалдарда іске қосылып, халықтың ақпарат алу және ақпарат тарату еркіндігіне кепілдік беріледі деген мәселеде айтылып жатыр. Қазірше айтарымыз осы. Ықыластарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.